Қайырлы күн, ұстаздар! Дәл осындай инфографикалық стильдегі слайдты PowerPoint бағдарламасында қалай жасаймыз? Алдымен PowerPoint бағдарламасын ашып, жаңа бет құрып аламыз. Содан кейін артық элементтердің барлығын алып тастағасын, вставкаға барамыз, фигуры бөлімінен. Мына бір дөңгелекті әкеліп, ортаға қоямыз. Және де мынадай линейкаларды шығаруды өткен сабақта айтқан болатын, тағы да бір еске сала кетейін, витке барып, мында линейка направляющая дегенге галочка қойсақ, осында бізде сызықтар пайда болады, фигуралармен жұмыс жасаған кезде бізге өте көп септігін тегізеді. Енді мына дөңгелектің ішінде сары нүкте бар, осы нүктені басу арқылы біз осылай дөңгелектің жиектерін үлкейтіп кішірейте аламыз. Осылай кішірейтіп алды, осылай орналастырғаннан кейін вставкаға барып, фигурадан мына бір төрт бұрышты алып, мында сыздық, және де мышканың оң жағын басып, формат фигураға барып, мындағы размеры и свойства дегенге барып, ширина деген жерге 0,101 деп қоямыз. Сол кезде осындай кішкене жолаққа айналады, осыны копировать етіп алып, қоямыз тағы да, осылай етіп орналастырамыз. Және де копировать етіп мында орналастырамыз. Енді осылай реттестіреміз. Енді барлық осы ортасына қойған сызықтарды Ctrl пернесін басып тұрып басамыз да, формат фигураға барып, выровнять дегеннен по центру дейміз, және выровнять посередине деп орналастырамыз. Бізге орналастырып берді. Болғаннан кейін барлығын осылай белгілеп тұрамыз да, формат фигураға барып, объединить дегеннен фрагмент дегенді таңдаймыз. Сол кезде біздің мына дөңгелекті әрбір бөлікке бөліп береді осылай. Осылай әрбір бөлікке бөледі. Назадқа барам, Ctrl пернесін басып тұрып, сізге түсінікті болу үшін көрсетіп отырған едім. Енді осы бөлген бөліктердің мен жиектерін басқа түске бояйын. Мысалы, мына бір бөліктің, мына жиегін мышканың оң жағын басып тұрып, формат фигуры дегеннен, мына жерде сплошная заливка, цвет дегендерден сплошная заливкадан бір түсті таңдаймын, және оның линиясының да түсін таңдаймын. Келесіге барам, басқа түсті таңдаймын. Мысалы, сары түс, линиясы да сары түс. Келесіге барам, басқа бір түсті таңдаймын. Ctrl пернесін басып тұрып, осылай шеткі дөңгелектің жиектерін, осылай дөңгелегін бөлек жоғары қарай шығарып аламын. Сосын мына керек емес бөліктердің барлығын удалить етіп тастаймын. Дөңгелектің белгілеп алып, қайтадан мында келіп орналастырамын. Вставкаға барып, фигураға барып, қайтадан дөңгелекті ішіне қоямын. Енді осы дөңгелекті копировать етіп алып, вставить етіп, мына жаққа орналастырамын. Осылай дөңгелектерді орналастырып шығамыз. Енді осы сәйкес түстерге бояймыз. Мысалы, мынау бізде фиолетовый, да, сызығы, демек, мынаны фиолетовый түске бояймыз. Осындай ақ түс бердім, кішкене ерекшеленіп тұру үшін. Және мына қараны былай кішкене созамыз. Енді мында вставкаға барамыз да, фигурадан кәдімгі төрт бұрышына аламыз. Осылай кішірейтіп аламын да, осылай бұрамын. Сосын мында әкеліп қоямын. Және формат фигураға барып, осы фиолетовый түсті тағы да таңдап аламын. Дәл осы белгіні әкеліп ставить етіп, біз мында қоямыз. Сарыға бояймыз. Енді мысалы, мына бір фигураны копировать етіп әкеліп қойып, мына жерге оның түсін ақ қылып аламыз. Мында ақты басқан кезде, мына жерде прозрачность, размытие дегендерді жүзге дейін көтеріп қоямыз. Енді осы салынып тұрған күлгін түсті фигурамыз бен ақ фигурамызды мышканың оң жағын басып, группировать етеміз де, копировать етіп алып, мында қойсақ болады. Кішірейтіп, мына бір жерге қоямыз.
барлығын қойып реттестірдік. Енді ставкаға барып, значке дегеннен барып, значоктарымызда келіп орналастырсақ болады. Енді осылай значкемізді қойып алғасын, ортасына ставканың, ставка деймізде, надписьтеге келіп, мына жерге текстімізді келіп орналастырсақ болады. Міне инфографика стиліндегі осындай слайдымыз дайын болды. Бұл әсіресе оқушыларға үй тапсырмасы ретінде осындай инфографика, ассоциация сияқты тапсырмаларды жасап келуге, үй тапсырмасы етіп те беруге болады. Кәделеріңізге жарасын.